Сол үшін енді мына тері ауруларына келгенде бізде көбіне бағана псориаз, сонан кейін атопический дерматит дейміз көбіне, экземалар. Осылар қазір өте көп қозып жатыр. Осы енді жаз айында. Иә, жаз айларында. Бізде енді бағана сіз айтқан жұқпалы аурулар, микоз дейміз, олар жұқпалы грипповые заболевания дейміз, саңырауқұлақты аурулар осы жаз айларында. Біз мына ковид болмай тұрған кезде оқушылармен, студенттермен жұмыс жүргізетінбіз, барып лекция оқитынбыз. Сендер мына жатақханада тұрғанда бір аяқ киім кимеңдер, бір орамалмен сүртінбеңдер, гигиена сақтаңдар, осындай ауру бар, сендер бір біріңе жұқтырасыңдар деп сол кезде студенттер сұрақ қойып жақсы болатын. Ол кезде бізде азайған, қазіргі кезде көбейіп отыр. Өйткені жұмыс қазіргі жағдайға байланысты жұмыстар жоқ дейсіз, тоқталып қалды. Иә, өйткені біз оларда енді қазір үйінде ғой бәрі. Шамамыз келгенше біз келген аурулардың өзіне бәрін түсіндіріп айтып отырамыз. Енді ол денеңе бір кішкене қызарып зат шықса да адам баласы болғаннан кейін мынау не деп жүгіріп көрсетеді ғой қышығаннан кейін, оның біз көмектесіп жатамыз. Ал өздеріне мысалға қазіргі тамаққа байланысты да цитрусовый дейміз, иә, қызыл жасыл сары түсті, иә, сүнге малина қазір шығып жатыр, клубника дейміз, осындай заттардың бәрін жемеуге шақырамыз. Жемеген кезде оларда біреу екеу, бізде мына балалардың көбі тәтті жейді, мына тәттіден болып жатады, бұл неге кетпейді дейді. Дневник жазыңыз десе дневник жоқ, ол балаларда кетпейді, өйткені ол бала кола да ішеді. Бағанағы магазиннен сатып алып керек затының бәрін алып береміз, а бірақ кожа денедегі терідегі зат кетпей тұр дейді. А біз оны кетіру үшін бірінші өзіміздің диетамызды, гипоаллергенная диета дейміз, сол гипоаллергенная диетаны сақтауымыз керек. Қазір өзіміздің үйдегі мына ковидке де байланысты, ковид-19-ға байланысты сорпамызды, өзіміздің қазақтың, сорпамызды ішіп, сол суға буға пісіріп көп сұйықтық ішіп отыруымыз керек үйде. Оның өзі де тері ауруларына жақсы әсер етеді.